Еуразиялық интеграция болашақтың идеясы. Ұлттық арнаға арнайы сұхбат берген Еуразиялық экономикалық қауымдастығы интеграциялық мәселелері стратегиялық зерттеулер институтының директоры, Ресей жаратылыстану ғылымдар академиясының вице-президенті Анатолий Спицын осылай деді. Оның айтуынша, бұл тек Еуропа ғана емес, Азия елден қамтып отыр. Өркениеттердің интеграциясы экономикалық, тауар айналымы, технологиялық даму сияқты тірліктерді өзара бірлесіп шешуге жол ашады. Қазір Қазақстанның кедендік одақ және бірыңғай экономикалық кеңістік шеңберінде, яғни 4 жылда қол жеткізген табысы мол. Интеграция аясында бәсекеге қабілеттіліктің жаңа сатысына көтерілді. Дәйекті деректерге сенсек, 2013 жылы Ресей мен Беларусь елдер арасында Қазақстанның тауар айналымы 24,2 миллиард ақш долларына жетті. Бұл 2009 жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 87,6 пайызға артық, ал экспорт 64 пайызға. Шетелдік инвестицияның жалпы көлемі 34 пайыз, санға шаққанда 21,4 миллиардтан 8,3 миллиардқа дейін көбейді. 2009-2012 жылдары еліміздің өңдеуші өнеркәсібіне тартылған шетелдік инвестиция 1,8 миллиардтан 3,4 миллиард долларға дейін артып 88 пайызға еселенді. Сондай-ақ Қазақстан экспортында өңделген тауардың үлес салмағы үлкен. Ол 44,9 пайыздан 54,3 пайызға дейін өсті. Благодарен судьбе, что мне удалось и 20 лет назад. Осыдан 20 жыл бұрын Мәскеу мемлекеттік университетінде Нұрсұлтан Әбішұлының баяндамасын тыңдауды жазған тағдырыма разымын. Еуразиялық одақ құру идеясын ұсынғанда біраз адам сенімсіздікпен қарады. Себебі олар мұндай идеяны күтпеген еді. Геоэкономикалық маңызы бар бұл одақ міне 20 жылдан кейін өзінің маңыздылығын дәлелдеді. Еуразиялық идея болашақтың идеясы. Бұл тек Еуропа ғана емес, Азия елін қамтып отыр. Өркениеттердің интеграциясы экономикалық, тауар айналымы, технологиялық даму сияқты шараларды өзара бірлесіп атқармақ. Еуразиялық экономикалық қауымдастығы интеграциялық мәселелерін стратегиялық зерттеулер институтының директоры, Ресей жаратылыстану ғылымдар академиясының вице-президенті Анатолий Спицынмен болған арнайы сұхбатты жаңалықтардан кейін 21:05 минутта көресіздер.